Жаңа оқу жылы қарсаңында Қостанайда көп балалы отбасының үйі өртеніп кетті. Айтып келмейтін апат әп сәтте дүние мүлік, киім кешек, тұрмыстық техниканың бәрін күлге айналдырған. Екі бөлмелі үйінің қаусаған қабырғасы мен шатыры ғана қалған шарасыз жандар енді көпшіліктен көмек сұрауға мәжбүр. Күйеліш бірнеше күрте шалбар, көйлек көншік, өрттен қалған бар дүниеміз осы ғана дейді Кристина Бат. Бұл үйден биыл екі бала мектепке барады, ал олардың қазір киім түгілі қағаз қаламы да жоқ. Барлық керек жарағын әзірлеп қойған едік, ең сапалы деген киімдерді сатып алдық. Соның бәрі жанып кетті. Тіпті балалардың ойыншығы да қалмады. Қалған заттарды қажетке жаратуға тырысып жатырмыз, бірақ одан нәтиже шығар түрі көрінбейді. Отбасының төрт ұлы бар. Үлкендері 7, 6, 3 жаста. Кенжесі 6 айлық. Өрт шыққан кезде балалар анасымен серуендеп жүрген. Ал отағасы Вадим жұмыста болған. Ұлдарын ауылдағы туыстарына жіберген атана енді үйін қалпына келтіруге тырысып жатыр. Жұмысы бастан асады. Үйдің қабырғаларын, төбелерін тазартып жуу керек. Біздің қабырғамызға бататына балалардың жайы. Осында әкеліп, оқуға үйден бару үшін құрғанда екі бөлмен жөндеп алсақ деп отырмыз. Өрт электр тоғының қысқа тұйықталуынан тұтанған. Апат әкелген материалдық шығын шашетектен. Оны есептеуге де мұрша жоқ дейді зардап шегушілер. Қайғылы жағдайға тап болған шаңыраққа қол ұшын созғандар да жетерлік. Оның сыртында күн сайын 10 шақты ерікті келіп көмектесуде. С ребятами решили приехать помочь. Достарыммен кеңесіп, қандай жәрдем көрсету керектігін ақылдастық. Мұндай сәтте қолдау қажет екені белгілі. Қолымыздан келген жақсылықтың бәрін жасаймыз. Қазіргі таңда Кристинаның телефонына дамыл жоқ. Хабарласқан бейтаныс жандардың өзі жәрдемін ұсынып жатқанын айтады ол. Бар мүлкінен айырылған шаңырақ көмектің қандай түрінен де бас тартпақ емес. Абылай Маудан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.